Армыстыр ардақтығайын эфирде тіршілік хабарының кезекті көрсетілімі. Бүгінгі хабарымызда біз Елорда іргесінде орналасқан Аққайың ауылындағы әлеуметтік арнайы көмек көрсету орталығының тыныс тіршілігімен таныстыратын боламыз. Ендеше алдағы 20 минут бізбен бірге болыңыздар. Елордасы Нұрсұлтан қаласынан 25 шақырым жерде орналасқан облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру басқармасының жанындағы мүгедектер мен қарттарға арналған медициналық әлеуметтік мекемеде қазіргі таңда 151 адам тұрып жатыр. Оларға әлеуметтік қызметтің 7 түрі көрсетіледі. Қызмет алушылар мінез құлықтарына және денсаулығы мен жасына байланысты 4 орындық бөлмелерге орналастырылған. Мен мамандығым терапевт. Мен осында жұмыс істеп жатқаныма 4 ай болды. Негізінде жоғары санатты дәрігермін. Денсаулық сақтау ісінің үздігімін. Тәжірибем мол. Бұрын да осында жұмыс істеген 3 жылдай. Сосын семья жағдайыма байланысты біраз уақыт істеген жоқпын. Енді қарттар деген сөз әркімге кәрілік қандай жағдайда келеді, өздеріңіз білесіздер. Әр қара адам өзіне сондай жақсы сезімді, жақсы аялы алақанды, күтімді тілеп отырады. Сондай жағдайларда болса екен деп ойлаймын. Қазіргі мен жастарға, біз басқаларға еліктеп өскен жастар келе жатыр ғой. Соларға айтарым менің, аялы алақандарыңды әже аталарыңнан аямаңдар. Өсірген, жеткізген осы өмірге ата-анаңа сезіміңді, адамгершілігіңді аяма деп айтқым келеді. Сол ата-әжелеріңіз үйдің төрінде отырсын. Өткен жылы мекеме аумағында орналасқан клуб ғимараты түгел жаңартылған. Осы мақсатқа облыс бюджетінен 20 миллион теңге көлемінде қаражат бағытталды. Мәдениет ошағында орталықтың құрылу тарихы мен қоғамдық өмірінен сыр шертетін мұражай, көрме залдары жайғастырылған. Мүгедектер мен қарттарға арналған Шапағат арнайы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығында қазіргі таңда 151 адам өмір сүріп жатыр. Олардың арасында әртүрлі себептермен келген қариялар мен мүгедектер бар. Кезінде бұл адамдар да өз халқы үшін, келешегі үшін, ұрпақтары үшін игі істер жасаған. Бүгінгі таңда мемлекеттің біздің мекеменің қолдауын айқын сезініп отырған жандар. Олар тағдырдан қаншама қиындық көрсе де, біздің барлық қызметкерлерден мейірім көріп отыр. Біздің мекемеде 7 қызмет көрсетіледі. Мұнда оларға барлық жағдай жасалған. Уақытылы ас суы, тамағы, жататын орны, медициналық көмегі, яғни нақты айтқанда барлық қамқорлық жасалып отыр. Мекемедегі әрбір қызметкерлер оларды құрметтейді, аялайды, жағдайын жасайды. Қарттар біздің асыл қазынамыз. Мен бұл орайда әлемді тек қана мейірім мен шапағат құтқарады дер едім. Қариялар мен мүмкіндігі шектеулі азаматтарға медициналық көмектен бөлек тұрмыстық әлеуметтік қолдаулар көрсетіліп, қажетінше кеңестер беріледі. Қимыл қозғалыстары шектеулі қызмет алушыларды таза ауамен демалтып, қыдырту шаралары да назардан тыс қалмаған. Иә, 12-сінен бастап істеп жатырмын, осы бір ай болып қалды істеп жатқаным. Негізі осы Астана қаласында медицинский университет бітірдім. Осы биыл бітірдім, сол дипломмен ауылға деген бағдарлама бойынша осында келіп, осы бір ай болып жұмыс істеп жатырмын. Осы жұмысқа негізгі қызметіме кіретін ол 151 адамға меню жазу. Бұяқта бұл жерде бұл асқынада күніне 5 рет тамақтандырамыз осында жатқан адамдарды. Жатқан адамдардың саны тамақтанатын 151. Оның ішінде осы өздері жүре алатындар осы столовыйға келіп тамақтанады, қалғандарына осында қызметкерлер жатын орындарына, бөлмелеріне тасиды тамақты. 5 мезгіл тамақ апарып береді. Январ айынан бастап тұрып жатырмын, 15 январдан бастап концертке қатынасам, ана туралы жыр айтамын. Шортандинский район, поселок Жолымбетте тұрдым. Үшкімім жоқ, жетімін. Әкем әкеп тұстады өзі. Жолымбетте өстім, туып өскен жерім Жолымбет. Әке шешем ерте қайтты. Сол туыстардың қолында өстім. Медициналық әлеуметтік мекемеде өзара көңілдер жарасып, отау құрып отырған жандар да бар көрінеді. Солардың бірі Петр Тесленко.
Проживаю я вот здесь. Бұл орталықта 2016 жылдан бері тұрамын. Осында өмірдік серігімді жолықтырдым. 3 жыл бұрын отау құрдым. Көрсетіліп отырған қамқорлық үшін орталық әкімшілігіне ризашылығымды білдіремін. Балам Нұр Сұлтан қаласында колледждердің бірінде білім алып жатыр. Демалыс күндері келіп тұрады. Полина Селинаның аталған мекемеде әлеуметтік қызмет алып жатқанына 10 жылдан асқан. Алдағы жылдың мамыр айында іргелі ұжым кейуананың ғасырлық тойын дүркіретіп атап өтуді жоспарлап отыр. Біздің мекемеде 10 жыл болды. Полина Селина осы жерде тұрады. Ендігі жылы май айында 100 жасқа толады. Дені сау, как здравом уме, бәрі ендігі жылда той жасайын деп жатырмыз. Сол мекемен жұмысшыларына, санитарка, медбикелерге көп рахмет. Қызмет алушы 151 жанның әрқайсысының тағдыры әрқилы. Сұхбат барысында мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қамқорлық үшін ризашылықтарын білдірді. Мен Көкшетау облысының тумасымын. Осы жерде тұрып жатқаныма 8 жыл болды. Қарттар күнімен құттықтап, біздің әкіміз жыл сайын келіп тұрады. Көңілімізді көтеріп, сыйық-сыйбатын беріп, құрметтеп, бізді құттықтап келіп кетіп отырады. Көңілімізді көтеріп. Өздердің ұйымы бізді өте сыйлайды. Концерт күнде бізге көрсетіп тұрады. Жақсы тұрмыс құрып жатырмыз. Тұрмысымыз оңды. Қолын берет, амандығымызды білет, сыйық-сыйпатын берет. Біз осы ұжымда тұрып жатқанымызға мінекей. 8 жыл болды. Медициналық әлеуметтік мекеме аумағында барлық қажеттілік пен талаптарға сай жабдықталған спорт алаңы бар. Қызмет алушыларды еңбек терапиясына тарту мақсатында әйелдер үшін тігін, ер азаматтарға ағаш шеберханалар жұмыс істейді. Осы жерде Аққайын ауылындағы осы қарттар үйінде жұмыс жасаймын. 2 жыл болды. Біздің мақсатымыз осы жердегі қарияларды еңбекке баулу, бос уақыттарын тиімді өткізу, қол өнерге баулу, тоқма жұмыстары бар, мысалы тігін жұмыстары, барлығын өзіміз жасаймыз. Біздің мекемемізде концерттер өтеді, соларға костюм өзіміз тігеміз, концерттік костюмдарды. Осы мекеменің ішін әрлеу жұмыстары, осы біз өзіміз атқара береміз. Қызмет алушылар өздері қызығушылығымен келіп, өз ықыластарымен жұмыс атқарады. Дайын болған мынадай мысалы гүлдерді біз қалаға жәрмеңкелерге апарып тұрамыз. Сыйлыққа келген қонақтарға береміз. Өмір ағашы атты картина біз жасап шығардық. Біздің өзара осындай қарттар арасында сайыс болады. Соған біз ұйымдастырдық. Бір ай көлемінде уақыт кетті осы сіріңке арқылы жасалды клеймен клей етіп. Я фармацевт. Вот у меня 30 лет стажа. Шөшес қаласында туып, сонда өстім. Дәрі-дәрмек саласында 30 жылдан астам қажырлы еңбек еттім. Тағдырдың жазуымен туыс-туғандардан айырылып қалдым. Орталықтағы қызметкерлер қолдарынан келген көмекті аяп жатқан жоқ. Мен өте ризамын. Қимыл қозғалысы қиын және қан тамырлары ауруларына шалдыққан қызмет алушыларға арналған дене шынықтыру залында тиісті мамандар қызмет атқарады. Мен Тақвада келген бір жыл болады. Мен басқа қарттар үйінде істегем 10 жылдан артық. Мен қолмен уқалау жасаймын, массаж жасаймын. Мында көбі давление мен инсульт алған адамдар қол аяқтары істемей қалады. Солардың қолдарынан массаж жасаймын, содан разработка жасаймын, қолдарын бәрін уқалап жүргізіп, олар бірінші жатып қалады ғой, соны тұрғыздырып, жүргіздіріп, аяқ қолдарын қимылдап қыздырып, сондай ем жасаймыз. Қызмет алушыларға арналған қоғамдық монша, кір жуылатын орын қарастырылған. Мамандардың айтуынша, мекеменің қажетті құрал-жабдықтармен қамтылуы мен құрылғыларды жаңарту мәселелеріне жете назар аударылады. Мен осы мекемеде 2017 жылдан бастап шаруашылық бекесі қызметін атқарамын. Мына кір жуу бөлмесінде біздің
барлық жаңа заманауи, міне көріп тұрсыздар, екі машинамыз бар. Тағы да келесі жылдарға бердік заявка. Сондықтан да күтілуде келетіні. Менде кір жууға керекті заттардың бәрі бар. Ұнтақтар әртүрлі, ақ заттарға бөлек, әртүрлі заттарға бөлек. Одан қалды ағартуға арналған сұйық зат, гелдер, кондиционер, сабын бәрі менде айлықта жеткілікті. Бұл жерде бізде мемлекеттік қызмет алушыларымыздың үстіндегі киімдері менен төсек жабдықтары бәрі осы жерде, осы бөлмеде жуылып, үтіктелініп, кептіріліп, сосын әрбір қабаттың қызмет, соларға қызмет жасайтын санитар палатный уборщица деп айтамыз көбіне, сол кісілерге күнделікті тапсырамыз осы жерден жуып. Біздің жұмыс уақытымыз таңертеңгі 8-ден басталады, кешкі 6-7-ге дейін қызмет жұмыстар жасаймыз. Жан Ахмет Туманов орталықтың қоғамдық өміріне белсен араласады. Оның қолынан шыққан өмір ағаш атты туындысы ауқымды көрмелерде талайды таң қалдырып, таңдай қақтырумен келеді. Өзімде Астрахан районы станция Каултонан келдім. Ұлы жолы деген ауылдан тұрғам. Сондан 5-ші жылдар, 68-ші жылдар 4-ақ класс қазақ мектептері жабылды ғой. Сосын Адасарда оқыдық интернатта. Соны 76-сы бітіріп, одан кейін әскерге бардым. Әскерден кейін теміржолда жұмыс істедім. Осыған дейін теміржолда дефектоскопияда істедім. Солай. Сол бір қызым бар, осы Астанада тұрады, тұрмыста. Әйелім қайтыс болған. Ағайын туыс бар, жолдастарым бар. Жақсымыз. Шығып тұрамын. Астанаға барам, елге барам, жібереді. Кеше Көкшетауда күздік бал болды, сонда барып келдім. Дүйсенбі күні. Осындан жіберді, өзім барып келдім. Ал жырда болдым, Ақмолда. Әдейі көрейін деп бара алмай жүргем. Сонда мен не дейміз, осы міне Шапағат қоғамында 14-ші жылы келгем, 4-ші жылға кетті. Жақсы бәрдіға. Келгенде ремонт істеп, бәрімізді бөлдік, Шушинскіде болдық 4 айдай. Содан кейін осының бәрін істеп жатыр. Жақсы жер осы. Тамағы бар, мол, төсек орын бар, телевизор. Арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында кітапхана жұмыс істеп тұр. Рухани ошақтың кітап қоры 5000-ға жуықтайтын көрінеді. Қызмет алушылар кітаптан бөлек мерзімдік басылымдарды да қалт жібермейді. 1-2 жылдан бері осындамын, 3 жыл болып қалды енді. Бұдан осындағы кітап алып кетеміз, оқимыз, Бауыржан Мамышұлы тағы қызық сондың томдарын оқимыз, Ғазел Сүрдәлі оқимыз. Осындағы үшкені спорт салға барымыз, әлімесеті аламыз. Ана мұнау үш таңғы көтеріп. Жаман емес, кітап серік қой адам бұл. Көңілді өзіреді. Түрлі себептермен өз отбасынан алыстап, егде тартқан шағында медициналық әлеуметтік мекемені пана тұтып отырған қариялар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға көрсетіліп жатқан әлеуметтік қызмет көлемі мен сапасы жыл санап артып келеді. Әрбір азаматтың қартайған кезіндегі өмірін лайықты ету мемлекеттің әлеуметтік саясатының басым бағыттарының бірі. Құрметті көрермен қауым, бүгінгі хабарымызда біз Целиноград ауданына қарасты Аққайың ауылында орналасқан әлеуметтік арнайы қызмет көрсету орталығының таныс тіршілігін баян еттік. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.